morning. Hello everyone. Өте күн доктор. Қайырлы күн достар. Добрый день всем. Бүгін күн, бүгін түнеп шыққан күнім. Бұл Шолақ қорған мен темір таудың ортасы, таудың етегінде. Түнде өте желді болды. Тапалатынды, шатырым құлап, түнде оянып. Қайта-қайта. Бірақ жақсы ұйықтадым. Күнімді ары қарай жалғастырамын. Бүгін күнде қандай оқиғалар болғаны туралы қысқаша айтып өтейін. Кеше Созақта бір күн полиция мені тексергеннен кейін адамдар шақырып, қорықты мекен атырлап жүр деп. Бүгін Шолақ қорғанда да, оның қасында бір Қарабұлақ ауылында да адамдар шақырып мені тағы тексертті полициялар. Тағы да ат ұрлап жүрмейкен деп қорққан болатын болу керек. Бірақ осы жердің Қарабұлақ ауылының адамдар қонаққа шақырып, бәрі жақсы. Ары қарай жалғастырамын. Сіздерге көп рахмет. So I'm continuing my journey through mountains, through step, and I'm enjoying days passing very nice. Yeah, sometimes getting tired, my horse and me, myself. Sometimes not enough food because there are no restaurants or something that you can buy food. Same time it's quarantine time, same time it's not like in Europe or any other country which you every day go to restaurant. But still, I'm sometimes visiting some village. Even some village has no shops and asking from people some bread. And continuing my journey, and that people helping me sometimes, they inviting me themselves for to their house to sleep there. So thanks for them, thanks for you guys for watching, and I'll continue my journey. Добрый день, добрый вечер, друзья. Сегодня тоже был отличный день. Если кратко объяснить, вчера, например. Из Созака я дошел до Шолаққорғана почти через Таукент. Что произошло, коротко, если объяснить. Созак, меня один раз полиция поймали. Ну, кто-то вызвал полицию за то, что они думали, что я конокрад. И сегодня тоже такое произошло в селе Қарабұлақ. Один человек пригласил, звонил полицию и проверили, меня тоже отпустили, и они поняли, что я турист полиции. А так все нормально. Сегодня я спал на холме, там было очень ветрено, палатка несколько раз там разрушалась, несколько раз поднял ночью. Ну, все отлично. Сегодня в одном селе меня пригласили домой к себе, ну, потому что я там был, искал магазин, но магазина не было даже. Ну, люди пригласили меня к чаю, потом остаться там на ночь. Спасибо им, спасибо вам. Я дальше буду продолжить свое путешествие. Өте күн, өте кеше, доктор. Мен Қазақстанға атты қытта сылдабын. Бүгін олыс үшіге етті. Сарсынағар көрсоқпыт, ұлған мақталды отыр.